Жаңа жылдан бастап елімізде әлеуметтік төлемдердің мөлшері 8,5%-ға артады, бірақ бәріне емес. Индексация тек мүгедектік және асыраушысынан айырылғандарға берілетін жәрдемақыға жүргізіледі. Мәлімет үкіметтің ресми сайтында жарияланды. Төлем мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан беріледі. Бұл жүйе арқылы бір жылда 1 миллионнан астам азаматқа жәрдемақы төленеді. Сарапшылар бұл үлкен көмек деп есептейді, себебі инфляция күн өткен сайын артып келеді, бірақ басқа да әлеуметтік төлемдерге индексация жүргізу қажет деген пікірде. Бұл мәселені түбегейлі шешпейді, бірақ өзінің белгілі бір деңгейдегі сол қажеттілікті қалап отыр, қажеттілік сол қаражатқа қажеттілігі бар адамдарға үлкен көмек болады. Жыл әлі аяқталған жоқ, жыл аяқталмағаннан кейін басқа да қосымша әлеуметтік төлемдердің беру-бермеу туралы есебін шығара алмай отыр деп есептеймін.